бабытты қасиет ол үйренетін нәрсе емес. Ен етте білмейсің, жолығар кім? Жақсы адам деп кезіккен бәрінің де кеп тұрады айтеуір қолын алған. 5 рет қоршауды жарып шыққан әскери бөлімді бұзбай. Қоршаудан шығу деген былай. Әскери ұстап бойынша қоршауға түскен кезде әскери бөлім шашырап құтылма болады да. Ал Баукен батальонды бұзбай алып шыққан бірінші адам. Ондай жоқ тарихта. Поэзияны олжа ақын болып туған адам болмаса жаза алмайды. Ал енді сезінуге болады. Ең ұлы ұстазыңыз кім десе мен әкемді айтатын едім. Алтын қалам деген республикалық жүлденің лауреаты Дәурен.